بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت جماعت قرمت مسلمان باورلار الله سبحانه وتعالى بزيرن جسغان خشوختار مزد قابل اتسن Біз өткен дәрісімізде хиджреттің 8-ші жылы және сол 8-дің аяғындағы болған оқиға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Мариям анамыздан дүниеге келген Ибрахим баласының қайтыс болғандығымен тоқтаған болатынбыз. Кейін офиссанаты тасиғати 9-ші жылға келді хиджреттің. Пайғамбарымыздың дүниеден өтуіне бірақ жыл қалған уақыт еді. Яғни 11-ші хиджреттің 2 айын сүріп пайғамбарымыз жан тапсырған болатын. Дахалан насу фи динилляхи афуаджа. Адамдар Аллаһтың дініне топ-тобымен кіре бастады. Міне осы кезде Насыр сүресінде біз білеміз. إذا جاء نصر الله والفتح أرأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا من осы Насыр сүресі түскен кезде кейбір сахабалардың пайғамбарымыздың дүниеден өтетін уақытын таяғандығын білді деп келеді. Міне сол хиджреттің 9-ші жылында дахала насу фи динилляхи афуаджа адамдар Аллаһтың дініне кіре бастады. Яғни бұл жердегі мақсат Мекке мұсылмандардың қолына қарап, ғаннан кейін пайғамбарымыз Мәдинаға қайтып келді. Сол жерге қайтып келген кезде әртүрлі тайпалар ақырындап адамдар жіберіп дінге кіре бастаған болатын. Кәма ахбар Аллаху тағала би зәлике, бұл жөнінде Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтты, және біз Насыр сүресін айтып өттік. وجعله علما على وفاته صلى الله عليه وسلم бұл пайғамбарымыздың дүниеден өтуінің бір белгілерінен еді. وفدت عليه الوفود пайғамбарымызға көптеген тайпалардан делегация дейміз ғой, яғни адамдар келіп өздері исламға кіріп жатты. فمنهم солардан وفدوا بني حنيفه بني حنيفه деген топ келген болатын. Фи джамъин кафирин, көптеген адам келіп өздерінің исламдықтарын, исламға кіретіндіктерін білдірді. Алейхим мусайламатул каззаб. Енді сол жаңағы Бәни Ханифтің ішінде Мусайлама каззаб болған. Жаңағы өзін пайғамбар санаған адам. Біз білеміз, Вахши радиаллаху анхудың пайғамбарымыздың ағасы Алланың арыстаны деп аталған Хамзаны өлтіргенін білеміз. Исламға дейін, кейін исламды қабылдады. Одан кейін осы Вахши радиаллаху анху Мусайлама каззабты өлтірген. Алла субхана ва тағала сондай ол кісіге бір мүмкіндік берді. Өзі де айтты, мен исламның батыры Хамзадай адамды өлтірген болсам деді. Аллаға сан шүкір, исламның қасшауын өлтіруді нәсіп еткен деген. Міне мүмкін Алла субхана тағала ол кісінің сол тәубасын сол ішпен жуып шайды мекен. Үлкен Хамзадай адамды өлтірген болса, Алла тағала оған соның есесіне Мусайлама каззабтай дін дұшпанын өлтіруді нәсіп еткен. Сол жаңағы Бәни Ханиф тайпасында көптеген адамдар келді, оның ішінде Мусайлама каззаб. Уа аба ан юсаллима. Ол және бас тартты оңбаған. Мен қабылдамаймын деді исламды деді. Илля ан яджала лаху ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям амра мин бадихи. Ол бір шарт қойды. Мен исламды қабылдаймын деді. Өзіңнен кейін мен осы іске тағайындап кетесің деді. Жынды ғой енді. Ол бір мұрагерлік емес қой, пайғамбарлық деген адамның қолынан жасалатын іс емес қой. Ол кімді қалайды Алла?
соны пайғамбар еді. Ал енді пайғамбарымыз соңғы пайғамбар. Уаражаға хаибан ол жаңағы өз ойында кетті сонымен. Сол тұжырымында кейін ол тақырыпқа да біз тоқталамыз, Құдай қаласа, егжей-тегжей дейтін тақырыпқа келген кезде. Тіпті міне кейбір кезде жерлес деп жатамыз, осындай істің бір шектен шығуын алып баратын жағдай. Осы Мұсайлама Кәззаптың тайпасы не деді? Өзімізден де біреу пайғамбар болып шықсын да біз соған бағынайық деді. Міне надандық. Сөйтіп әлгіні жалған пайғамбарды өздеріне пайғамбар етіп алды. Және Алла Субхана Тағала оларға бұны өзің қорқып қойған. Сосын айтты, ей Мұсайлама деді, анау Құрайштардың пайғамбарына уақи түсіп атыр ғой, саған да бір нәрсе түсетін шығар Алла Тағала тарапынан. Сен де бір Құран секілді бір нәрсе айтпайсың ба? Сонда оның көптеген жаңағы бір риуаяттар бар. Әл-филу мәл-филу ва ма адрака мәл-филу деген жаңа. Әл-қариғату мәл-қариға ва ма адрака мәл-қариға деген сияқтыға ұқсатқаны ғой. Әл-қариға дейді, уақиға дейді. Мәл-қариға деген сияқты. Әл-филу мәл-филу піл дегенімізде ва ма адрака мәл-филдің не екенін білесің бе деген сияқты. Сонда ол қауымы күледі. Құран оқылған кезде мүшриктердің көсемдері оны тыңдаған тығылып барып. Тіпті ішіндегілері тыңдап айтқан бұл адамның сөзі емес деген. Олар сөздің құдіретін білген арабтар. Себебі сол кезде араб әдебиеті дамып тұрған кез еді. Сондықтан пайғамбарымыздың бір ерекшелігі Джауамиғул Калим өте әдеби сөйлейтін болып келді. Ондай сөз айтпасаң олар қабылдамайтын еді. Бізге ғандай қара сөз керек емес деген секілді. Сондықтан сондай құдірет берілген. Басқа пайғамбарлардан да артықшылығы, пайғамбарымыздың алты артықшылығының бірі Джауамиғул Калим, пайғамбарымыздың әдеби сөйлеуі. Үйткен ол кезде сондай шиғырлар, сондай ақындар жарысы өтіп тұрған кездер болған. Сол үшін қаншама дүниелер тігілетін кез болған. Міне Құран да соның барлығына нүкте қойып келді. Құранды тыңдаған кезде аналар не бір анау мықты сөз айтса, соған байлар тастайтын болған ғой. Керемет сөздің құдіретін білген. Сол Құран келген кезде олардың көбісі тұтылып қалды. Мынау не деген сөз деді. Оны сөзді білетін адам біледі оның құдіретін. Бірақ іштерінде тәкаппарлықтары, имансыздықтары жібермеді бәрі. Сонда Мұсайлама Кәззап жаңағы нәрсені айтқанда піл дегенімізде пілдің не екенін білесің бе деген, олар күледі. А бірақ Құранда айтқанда күлген жоқ олар. А Мұсайлама Кәззап маған уақи келіп отыр, не уақи келіп отыр айтшы деген кезде, жаңағыны айтқан кезде олар күледі, ол ашуланады. Міне Алла Тағала оны қорлап кеткені Құран Алла адамның сөзі емес ол. Сондықтан бүгінгі таңда исламға, Құранға тіл тигізгенше, Құран айтып тұр бүгінгі таңға дейін, қияметке дейін айтады. Егер сендердің айтқандарың шын бол, бұл Құран Мұхаммедтің сөзі бол, Аллаһтың сөзі болмаса, сендер дәлелдеріңді келтіріңдер деп әлі күнге дейін шақыруда Құран. Бірақ ешкім алып келе алмайды. Алып келе алмайды Құран. Бүгінгі таңға дейін әлі ешкім Құранды өзгерте алмайды. Және өзгертпейді де қияметке дейін. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун деді. Бұл хиджреттің 9-шы жылында болған нәрсе. Ва минхум вафд Наджран. Наджран тайпасы келді. Ва кану насара. Бұлар бірақ христиан болатын. Христиан тайпасы еді. Фахаджуху фи Иса алейхиссалату вассалам. Бірақ бұлардың бір ерекшелігі Иса алейхиссаламға қажылық қылатын бұлар. Яғни құлшылық ететін, соған табынатын деген сықылды. Әннаху ибнуллахи ликаунихи халақаху мин ғайра әбин.
Үйткені ол Алланың баласы, ол әкесіз жаратылды деп олар сенетін еді. Фаназалат солай деп айтып отырған кезде мынау аят түскен. Инна мәсәлу Иса индаллахи кәмәсәли Адам. Алла Тағаланың құзырында Иса адамның ұқсасы Адам алейхиссалам. Басқа пайғамбарлар секілді. Халақаху мин тұрап, оны да топырақтан жаратқан. Асыл топырақ оның да. Әй мин айру үммин уәлі әп. Адам алейхиссалам анасыз, әкесіз жаратылды. Адам алейхиссалам әкесіз де, анасыз да жаратылды. Бірақ оны ешкім Алланың баласы деген жоқ қой. А сендер әкесіз анадан туғанды неге Алланың баласы дейсіндер? Сонтан әкесіз, анасыз туған адам топырақтан жаратылған секілді Иса да сондай дейді. Міне христиандықтардың қателіктері сол. Көрдіңіздер ме? Иса әкесіз қалай пайда болады? Әкесіз қалай пайда болады адам? Демек Алланың баласы. Тошты Алладан ол Алла деп есептейді. Яғни ол Алланың бір бөлігі дейді. Демек ол да Алла деген сықылды. Олар сол теорияға барған. Бұл қате сенім тұжырым. Нау, батыс, нау, әйел адамның ер адамсыз бала көтеретіндігін дәлелдеген. Қараңыздар. Батыс, медицинасы, ер адамсыз әйел адамның бала көтеретін дәлелдеген. Және соны жүзеге асырған. Бүкіл мына христиан әлемі шулады бұған. Неге? Олардың ақидасын талқандап тастады. Жаңа ғылыми теория олардың ақидасын жоқ қылды. Еркексіз бала, әйел бала таппайды деген, демек Иса Алланың баласы деген теория құрыды. Неге? Үйткені әйел ер адамсыз бала көтеріліп және оны жасаған олар. Демек бұл Алланың құдіреті. Бұл теманы олар жаңағы жаттырып тастаған тыныш. Неге бүкіл теориясы жалған болып шықты да олардың сеніп атқан ақидасы жалған болып шықты. Неге? Үйткені медицина ғылым дәлелдеді әйел адамның ер адамсыз бала көтеретінді. Жаңа ғайыл адам бір клеткасын алып өзіне салса, ол бала көтереді, ол қыз болады екен, бірақ одан туған қыз ол қайт көбеймейді екен. Сондай не жасаған? А бұл оларға қатты соққы болды христиан әлеміне. Өйткені олардың маңын сенімдерін жойып жібере жаздап тұр. Неге? Өйткені осыған дейін ол әйел адам еріксіз бала көтермей, демек ол Құдайдың баласы деген теорияны олар құйып келген де христианның санасына. А сол нәрсе аяқ астынан өтірік болып шықты. Сондықтан Алла субханаһуның даналығын қараңыздаршы, Құранның хикметін. Адам алейхиссалам анасыз әкесіз жаратылды топырақта. Иса алейхиссалам да ұқсасы сондай Алланың алды. وَنَزَلَتْ آيَةُ الْمُبَاهَلَةِ اَيْ مُلَاغَنَا. Кейін осылай деп сенушілерді лағынеттеу аяты түскен, Құдай сақтасын. Үйткені бұл Аллаға лайық болмаған нәрсені теңеу. Олар Алланың баласы бар деп, Аллаға тиіс болмаған нәрсені теңеді. Сондықтан кімде кім Аллаға тиіс болмаған нәрсені Аллаға бекітетін болса, ол Алланың лағынетіне шығады. Мысалы қарасаңыздар, Құранда айтады. Қалатыл яхуду ядуллахи мағлула дейді. Әлгі яхудтар Алланың қолы жұмулы деді дейді. Яғни Алла Тағаланы сараң деп айтқылары келді. Ғуллат әйдихим, олардың өздерінің қолдары құрсын дейді. Уа луғину бима қалу, және Алла сараң оның қолы жұмулы деген сөзді айтумен дейді, олар Алланың лағынетіне ұшырады дейді. Сондықтан Аллаға тиіс болмаған нәрсені Аллаға бекіту, ол Алланың лағынетіне ұшырайды.
Үйткені Аллаға нұқсандықты бекітуге болмайды. Алла кемел зат. Бұл әлем болмағанда ол кемел еді. Фәмен хаджака фихи мин бағди ма жаака мин аль-илм. Енді кімде кім оған сен келгеннен кейін бет бұратын болса, яғни пайғамбарымызға айтып атыр, сенің алдыңа біреулер келіп, сенің пайғамбарлығыңнан кейін, сен пайғамбарлығың анық болғаннан кейін, сенен басқа пайғамбарға ілесіп, немесе жаңағыдай оған қажылық қылатын болса дейді, құлшылық етіп, тауап ететін болса. Фақул, оларға айтты, тағалау надғу әбнәәна уа әбнәәкум. Балларымызды, сендердің балларыңды, әйелдерімізді, сендердің әйелдерің өздерімізді, сендер өздеріңді дейді, түмме нәбтәйін. Яғни қақ жолға шақырайық. Сүмме нәбтәхіл фәнәджал ләғнат Аллахи әләл кәдибин. Егер бұдан кейін олар бұны қабылдамаса, онда сендерге өтірікші Алланың лағнеті болсын дейді. Ашық христиандарды Құранда пікір таласқа шақырып отыр. Бейбіт түрде. Олар оны қабылдау керек. Міне осыдан олардың өздерінің кітаптарын өзгерткендігінің дәлелі бұл. Алла айтып тұр. Тағала надғу шақырайық. Кейін бұны істемеңдер дейді. Яғни жаңағы келген Наджран христиан тайпасының көсемі Әс-Сайд деген кісі не деді? Сендер Мұхаммедке ермеңдер деді. Сүмме салахуху алал джизия, кейін бұлар джизия төлеп тұруға келісім берді. Егер сендер исламды қабылдамасаңдар, мұсылманның қол астында тұрғандықтан джизия төлеп тұруларың керек деп, соған бұлар келісті. Сөйтіп джизия төлеп тұруға бұлар келісті. Уақалу ибғас мағна раджулан әминен мен асхабика. Сен өздеріңнен пайғамбарға айтты, бізбен бір адам жібер, сенімді болсын. Өз сахабаларының бірінен деді. Фақала, ла абғасанна мағакум раджулан әминен хаққа әмин. Сондай сенімді деген бір адамдарымызды сендермен жібереміз деді пайғамбарымыз. Фабағаса мағағым Әбә Ғубайдата ибн Жаррах радиаллаху анху. Әбә Ғубайдата ибн Жаррах деген сахабаны жіберді. Уақала хәзә әмину хәзігіл үммә. Бұл осы үмметтің ең сенімдісі деген адам болған еді. Соны жіберді пайғамбарымыз. Ислам шариғатын түсіндіріп беріп отыр. Уа минху вафтул Йәмән. Енді кейін ямандықтар келіп исламды қабылдады. Фәәсләму, олар қабылдады. Фәқала, әтәкум әхлі Йәмән. Енді бір қызығы, пайғамбарымыз осы шамдықтар мен Йәмәндіктар үшін қатты дұға қылған. Және Аллахумма бәрик шәмина уа Йәмәнина деп дұға қылған. Тіпті осы жерде, екі жерде үлкен бір тынышсыздық қақтығыстың болуын білген дейді. Қазір Йәмән жерінде де тыныштық жоқ. Әхлі сүнна билігі құлатылып, шииттік билікке өтіп кетті. Біз айырылдық сүнниттер. Сүнниттік билік құлап, шииттік билік өтті. Әлі күнге дейін қырғын. Шам өлкесі де сол. Әсіресе мынау Палестин жері. Одан кейін Сирия жері. Бұл пайғамбарымыз айтқан Шам. Берекелі Шам жері. Сондықтан дін дұшпандары осы екі жерде бүлік салып жатырды. Алла сабырлық берсін ол жердегі біздің мұсылмандарымыз. Бірі иудейлердің қолында қалды. Сирия ол шииттік басқаруда отыр. Бұрынғы үкіметі, әлі сол үкімет, ол шииттік үкімет. Алла жеңілдік берсін.
Сол ал енді бірақ пайғамбарымыз осы екі жақ екі жер туралы өте қатты көп хадистері бар. Фа аслам фа қала атакум ахли Йемен. Сендерге йемендіктер келді деп айтты пайғамбарымыз. Хум араққу афидатан. Бұл анау келіп исламды қабылдап жатқан тайпалардың ішіндегі ең мәртебелісі деді. Уал альяну құлубан, және жүректері ең жұмсақтары деді. Әл иману Йемени деді. Шынайы иман ол иман, йемендіктердің иманы деді. Уал хикмату Йеменийе деді. Хикмет те ол йемендіктерде деген пайғамбарымыз. Мақтады. Бірақ өкінішке орай сынақ болып отыр. وَبَغَثَ مَعَهُمْ مُعَذِ بْنُ جَبَلٍ وَأَبَا مُوسَى الْأَشْعَرِي رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا. Йемендіктерге дінді шариғатты үйрету үшін Муғаз ибн Джабал мен Абу Муса аль-Ашғари. Имам Ашғари, жаңа Абу Муса аль-Ашғари бұл йемендік. Йемендік. Біздің Имам Ашғари да Ахлу Сүннаның ақида ғалымы. Ол да осы Ашғари тайпасынан. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абу Муса аль-Ашғари отырған кезде Алла оларды, олар Алланы жақсы көретін бір қауым келет деген кезде пайғамбарымыз Абу Муса аль-Ашғаридің арқасын қаққан. Ол осылардың қауымы болады деген Ашғари. Имам Ашғари Абу Мусаның 7-ші ұрпағы. 7-ші поколениесі болып келеді. Абу Хасан аль-Ашғари ақида мектебінің негізін қалаушы Ахлу Сүннаның ол кісі Абу Муса аш-Шаридің 7-ші поколениесі. Асылы йемендық. Араб болған, таза арабтар. Пайғамбар мақтаған Абу Муса аш-Шаридің қауымын мақтаған. Алла оларды жақсы көреді, олар Алланы жақсы көреді деген. Ал қазір біреулерге аш-Шари болу, ол христиан болумен бірдей болып қалғанда міне адасу деген қайда. Пайғамбар хабар берген. Қанша мұхаддис, тәпсірші, ғалымдар ұстанған сол бағытты. Құдай адастырмасын, Құдай адастырса, оны ешкім тура жолға салмайды. Көзін соқыр етіп қояды, жүрегін байлап қояды. Уа қадима алейхи Кағб ибн Захир радиаллаху анху. Одан кейін тағы бір адамдар келді, солардың бірі Кағб ибн Захир деген радиаллаху анху. Ва кана ан-набийю саллаллаху алейхи ва саллям қад ахдара дамаху ли шиърин. Бұл пайғамбарымызға арнап бір шиғыр жазған еді. Яғни өлең. Шағир болған ғой. Арада фихи бин-набий саллаллаху алейхи ва саллям. Фа аслама. Кейін ол исламды қабылдады радиаллаху. Уа'тазара илахи мимма кана ми. Кейін өзінің пайғамбарымызға арнап жазған өлеңі туралы кешірім сұрады. Исламға дейін айтқан ғой енді. Уа аншада фил масджид қасидатаху аль-машхура. Кейін және пайғамбарымыздың мешітінде тұрып ол қасидасын айтып берген. Фа қабила узраху ва касаху бурдатаху саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбар оның үзірін қабылдады. Және үстіндегі шапан жауып жіберген. Кағб ибн Захир деген кісі. Қандай шараф. Пайғамбар өзінің үстіндегі шапан шешіп, Кағб ибн Захирдің үстіне жауып жіберген. Уафиха айса санаты тасиғати 9-шы жылда тағы болған оғле кәнат азуаты табук. Табук уақиғасы болған. Иля Шамбулда Шам өлкесінде бола, лиқиталь румдықтармен болған. Фахаража саллаллаху алейхи ва саллям фи 70 алфан минал муслимин. Пайғамбарымыз 70 мың әскермен шығады бұл жорыққа. Ва халлафа ала мадината алиян радиаллаху анху. Бірақ Али радиаллаху анхуды Мәдина қаласында өзінің орнына басшы етіп сайлап кетеді. Өзі Табуктан келгенше не істеу керек? Басшылық етіп тұруға сайлап кетеді. Фақала атухаллифуни фи сибиян ва ниса. Сонда Али радиаллаху анху айтты, о Алланың елшісі, сіз менде әйелдер мен балаларға бас шығып қалдырып бара жатсыз ба деп. Енді барғысы келіп тұр ғой жорыққа. Сондықтан пайғамбар қатысқан жорықтың бәрі ғазауат деп аталады. Ал пайғамбарсыз болған жорықтар сияр деп аталады. Оны өтесіздер. Фақала саллаллаху алейхи ва саллям ала тарда ан такуна минни биманзилати харун мин муса.
Муса Харун өзінің бауырын тастап кетті ғой орнына. Мен де сені сол орныма тастап кетіп бара жатуыма сен разы болмайсың ба деді да пайғамбардың даналығын қарашы. Муса Харун бауырын өзінің орнына тастап кеткені секілді мен сені өзімнің орныма тастап кетіп бара жатқандығыма сен разы болмайсың ба деді. Яғни бұл да сен үшін бір үлкен мәртебе емес пе деді. Жаңағы мынау шиіттардың да пайғамбарымыздан кейін Али радиаллаху анху халифа болу керек еді, билікті сол кісі жалғастыру керек еді деген секілді тұжырымды осындай риуаяттардан алады. Пайғамбар Табукқа кеткенде орнына Алиді тастап кеткен еді, бұл сахабаларға белгі еді, бұл іш болған еді, олар түсінбеді деген секілді өздері жобарлап тұспалдап не істейді, алып кетеді осылай бұрмалап. Илля аннаху ла набия бағди. Тек менің бір ерекшелігім менен кейін нәби болмайды дейді, пайғамбар болмайды дейді. Сондықтан мен сені орныма қалдырып бара жатырмын дейді. Фәләммә бәләға табук уәхия әдна бәләді рум. Яғни Шам өлкесіне барған кезде ақама биха бида ашра ләйләтін. Оннан астам, 13 па, 14 па, 15 па, әйтеуір сондай күн сол жерде болды. 15 күндегіш, 10 күннен астам болды. Уәләм ялқа ғадуан, бірақ румдықтар келмеді. Уасалаға жүмілетен мин әхлі тілке нәхи әлі жизияти, сөйтіп сол аймақтағы христиан өкілдері, румдықтар, мұсылмандарға жизия төліп тұратын болып келісіп, осындай келісіммен қайтады. Сүмма ражаға иләл мәдинәті ва жааху әл мұнафиқуна яғтазируна иләхи лита қаллу фейхим. Осы Табукке бармай қалған адамдар болған еді. Сылтау айтып, қалып кеткендер бар, былай қалып кеткен адамдар бар. Соғысқа шықпай. Енді Табуктан қайтып келгеннен кейін, оннан астам күн жүріп келгеннен кейін, жаңағы соғысқа бармай қалып кеткен адамдар келіп өздерінің үзірлерін сұрап жатты. Көбіс үш адамнан басқасының барлығы өтірік болған. Неге бармай қалды? Атым болмай қалды. Неге бармай қалды? Денсаулығым болмай қалды. Неге бармай қалдым? Анау болып қалды, мынау болып қалды. Әйтеуір пайғамбардан қалып кеткен жоқ. Сол үш адамнан басқасының барлығының тәубасын Құдай қабыл етпеген. Үйткені пайғамбарға өтірік айтып келді. Өтірік айтып келді. Уақыт сәммәху Аллаху тағала жайшыл ғұсра. Бұларды бір қиын жағдайдағы әскер деп Алла тағала атаған. Сондықтан пайғамбарымыз мүмкіндігінше көп әскер жинап баруға тырысқан, бірақ біраз адам қалып кеткен. Фахалафу ләху біл кизби. Көп адам өтірік айтумен қалып кетті. Мұнафықтар болған ғой енді олар, сахабалар. Фақабила ғузрахум ва ваккала сарайрахум иля Аллахи тааля. Пайғамбарымыз әлгі өтірік айтып келген адамдардың үзірлерін жарайды, олай болса мен кештім деді да, бірақ іштеріндегі жүректеріндегі өтіріктерін Құдайға тапсырды. Фафатахахумуллаху тааля бима анзалаху фи сурати бараа. Тауба сүресінде Алла тағала олардың мазақ етіп қойды. Пайғамбардың ал соғысқа бармай қалып кетіп, сол қалып кеткендерін өтірік үзір сұрап дегендіктері үшін. Ешқандай себеп жоқ еді қалуларына соғыстан. Бірақ өтірік айтты пайғамбарға. Менің анауым болмай қалды, мынауым болмай, құралым болмай қалды, найзам болмай қалды деген секілді ғой. А бірақ олай емес еді. Сондықтан Алла субхана тағала қойыпты, тәуба сүресін түсірген. Тәуба деп аталады, немесе бараа дейді. Бараа деген қазір келеді, сол қалып кеткендердің ішінде үш сахабаны Алла тағала пәк деп алып шығады. Сондықтан бараа деген таза деген ұғымда келеді. Уминхум мән ахадаллаху. Олардың ішінде Алла тағала мен уәделескендер болды. Атана мин фадлихи. Алла тағала оларды өзінің мархаматына бөледі. Ла нусаддақанна уәлә накунанна мин ас-салихин. Шынды айтайық, сөйтіп салихтардан болайық деді. Жаңа ұшу ғана айтты, не де болса қалып кетті енді, ешқандай үзір жоқ еді. Бірақ пайғамбар келген кезде адамдар кіріп, адамдар үзірлерін сұрады, пайғамбар кешіріп атыр деген сөз оларға да жетті, жаңағы үшеуіне. Сосын олар не істеді? Шынды айтайық,
салихтардан байтак өтік қылмайды деп пайғамбардың алдына кірді. Я Аллахым, жағдайым болды, денсаулығым болды, мүмкіндігім болды, барғым келмеді деді. Шындарын айтты. Субханалла, Алла Тағала сол шындықты айтқан үшін олардың сүре аят түсірді. Бір сүренің атын атады, бара деп. Қараш, міне шындық деген сол. А қалғандар өтірік айтты, бірақ Алла Субханалла Тағала олардың өтірігін аятта ашып қойды. وَأَمَّا الثَّلَاثَةُ الَّذِينَ خُلِّفُوا وَصَدَّقُوهُ жаңа қалып кеткендердің ішінде үшеуі ғана рас айтты. اِغْتَرَفُوا بِأَنَّهُمْ لَا غُذْرَ لَهُمْ فَخَلَّفَ أَمْرَهُمْ إِلَى قَضَاءِ اللَّهِ تَعَالَى فِيهِمْ пайғамбардың алдына олар келді, үзір жоқ еді. Әмірді тыңдамай қалып кетті. Пайғамбарымыз Аллаға қалдырды. Сөйтіп, ешкім араласпау, ешкім сәлемдеспеу, сәлемін алмасын деген бұйрық шықты. Қараңыздар. Сен келес, ешкім сенімен амандаспайды. Біреуге ассаламу алейкум десе, ешкім саған жауап бермейді. Алладан әмір келгенше деді пайғамбарымыз. Жаңағы біреулері қатты қиналды, біреулерінің әйелдері кеп үзір сұрады, сонда шығып бара жатқан кезде бір адамдар айтты, ей бәленше, басқаларда үзір сұрап, кешірім алып атты ғой, сенде бар бір сылтау айт, кешірімін ала салмайсың ба, деді пайғамбарды. Сол кезде әлгі сахаба айтады, мен тоқтадым дейді, бұрылып барып, бір сылтау айтсам ба екен, сөйтіп анау адамдар сықылды, мен де көңілді шықсам ба, деді. Ойладым дейді, бірақ арыш бермеген. Сөйтіп барат, іш кім? Осы сахабаның өмір тарихын өтеміз. Сонда бір күн аят түскен кезде, сахабалар ағылады ғой үйіне қарай. Қараңыз, шындықта тұрды да ақиқатта айтты. Мен де ешқандай үзір жүрегі, мен бұйрығыңызды тыңдамай қалып кеттім. Мүмкін өліп қалам деп қорықты ма екен? Қап кетті. А қаншамалары кеп мұнафықтар өтірік айтты. Анауым болмай қалды, құралым болмай қалды, саймандайым болмай қалды деген сықылды. А бұл кеп үшеуі кеп шынын айтты. Алла үшеуі кешті де. Пайғамбарымыз айтты, жеткізіңдер деді. Жеткізіңдер деді. Сонда адамдар жүгіріп келіп, сүйінші сұраған. Қараш, Алладан сендердің тәубәләріңді Алла қабыл етті деген. Масқара ғой? Міне, олардың бірақ нәрсесі шындықты айтуларға еді. Алланың әміріне орындамай қап кетті. Жиғатты. Бірақ келген кезде не үшін қалғандығын ашық айтты. Алла кешті. А біреулер пайғамбарды алдады, өтірік сөз айтты. Бірақ Алла Тағала оларды сол тәубә сүресінде жаңағы аяттың соңында мазақ етіп қойған. Мазақ етіп қойды. Бүкіл қияметке дейін Құран оқыған адам олардың өтіріктерін біледі. Уһум Кағб ибн Малик жаңағы ақиқатты айтқан шоу Кағб ибн Малик ва Хилал ибн Умайя ва Мурват ибн Рабиғ фатаба Аллаху алейхим фасуммият сурату тауба. Алла Тағала олардың тәубасын қабыл етті дейді. Сондықтан Бара сүресі тәуба сүресі деп аталды. Негізі тәуба сүресінің екінші бір аты Бара. Ай тәуба. Негізі Бара деп аталады. А ол тәуба деп аталды. Ана үшеуінің Алла тәубасын қабыл етті де. Ойла, үш ай ма уақыт болады. Ешкім сөйлеспей қояды. Ойла, ешкім амандаспайды, ешкім жауап қатпайды. Қандай сынақ болған? Оқталған. Үзір айта салсақ па деп. Бірақ шыдады. Ва фиха айсанату тасиғати фи раджабин жаңағы 9-шы хиджреттің 9-шы жылында Раджаб айында нағалаху мәннабии саллаллаху алейхи салам ан-Наджаши ва салла алейхи фил мусалли жамағатан 9-шы жылы Раджаб айында Етиопияның
көсемі Нәжәси қайтыс болады. Пайғамбарымыз тағзия қылады, көңіл айтады және намаз оқиды. Пайғамбарымыз Мәдинада, Нәжәши Епиопияда. Пайғамбарымыз жаназа намазын оқиды, жамағатты жинап. Міне Шафиғи мазхабы осы қағиданы ұстанып, қайтыс болған адамға ғайып жаназа намазын оқиды. Мысалы, қазір Атырауда болмаса жаңағы Шымкент қаласында ма Астанада бір адам, танықты бір адам қайтыс болса, Алматыда жамағат жиналып, ғайып намазын оқиды. Тіпті басқа мемлекетте тұрып. Үйткені олардың дәлелі, Шафиғи мазхабының дәлелі, пайғамбарымыз екінші бір қала жердегі Нәжәшиге намаз оқыды дейді. Ал енді Ханафи мазхабы бұл дәлелді не дейді? Алдында жаназа мәйіт тұрмайынша намаз оқылмайды, ғайып намаз оқылмайды. Ал Шафиғилар пайғамбар оқыды ғой десе, біздің мазхабтың ғалымдары дейді, Абу Ханифа айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Нәжәсиді көріп тұрды дейді. Мәйітін көріп тұрды дейді. Оны ешкім инкар қыламайды. Сендердің мынау бауырларың Нәжәши намазға тұрыңдар деп айтқан пайғамбарымыз. Мынау дегеннен кейін едеме көріп тұрды дейді. Хаза ахукум Нәжәши. Өйткені ол мүлік патшаларының ішіндегі пайғамбардың дағуатын қабылдаған адамда, қараш Алла тағала пешенесіне жазып тұрды, иманды болды. Пайғамбар жаназасын оқыған ғой. Қараңыздар. Бұл 9-шы жыл болған хиджрет. وفي خاتمه هذه السنه وسجلдың соңында ай ас-санаты тасиғаты то амара ан-наби саллаллаху алейхи ва бакр радиаллаху ан яхуджа биннас 9-шы жылдың енді Раджаб болады, одан кейін Рамадан болады, одан кейін Шауал болады, одан кейін жаңағы Зулқада, одан Зулхиджа болады. Сол жылы 9-шы жылы Абу Бакр бастаған адамдарға пайғамбарымыз Абу Бакрге қажылық рәсімін өтеуді бұйырады. Сөйтіп Абу Бакр радиаллаху анху біраз адамдарды ертіп барып, қажылық жасайды. Фасара бихим сумма бағаса бағдаху Алиян радиаллаху анху ли ябраа минал мушрикина би садры суратыл барати яумыл хаджил акбар. Кейін Абу Бакрден кейін пайғамбарымыз Али радиаллаху анху жібереді. Мүшіріктерден тазарту үшін. Оны жаңағы Бара сүресінде айтқан, қажылық кезінде мүшіріктердің іс-әрекеті болмау үшін, соны тазалау үшін іле пайғамбарымыз Абу Бакр деген Алиді жіберген. Фанабада илля куллу мүшрикин ахдаху, барып ол жерде мүшіріктердің бүкіл жаңағы сенім келісімдерінің барлығы сол жерде жаңағы жойылады. Офи санатил аширати хиджреттің 10-шы жылында хаджа саллаллаху хаджатул вада пайғамбарымыз хаджаты вада жасайды. Қажылығы болады. Хиджреттің 10-шы жылында, яғни жылдың соңы ғой, Зулхиджа айы. Одан кейін Мухаррам жаңа жыл басталады. Ва хаджа би азваджихи куллихинна. Сол жылы пайғамбарымыз бүкіл аналарымызды ертіп барады. Ва би халқин кафир, және бір көп адам барады. فَخَدَرَهَا مِنَ الصَّحَابَةِ أَرْبَعِينَ أَلْفًا رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ 40 мыңнан астам сахаба болған. Осы хаж қоштасу құтпасы қажылығында пайғамбарымыздың. فَوَدَّعَ النَّاسَ وَحَذَّرَهُمْ وَأَنذَرَهُمْ. Пайғамбарымыз адамдарға құтпа жасады, қоштасу ескертті, біраз нәрседен тыйды. وقال ان الله حرم عليكم دماءكم واموالكم واغراضكم. Алла тағала сендердің бір-бірлеріңе қандарыңды, малдарыңды, арларыңды харам етті дейді. Мұсылман мұсылманның қан төгуге болмайды, малына қастандық жасауға болмайды, арына қол сұғуға болмайды. Ка хурмати яумикум хаза, бүгінгі күндеріңіз секілді. Фи шахрикум каза, осы айда тұрғаныңыз секілді. Фи балдатикум хаза, бәләдік мынау айлан. Өйткені Зулхиджа айында жаңағы харам істеуге болмайды, қылмыс жасауға болмайды, харам жерінде қан төгілмейді Байтуллада. Сол секілді Алла тағала сендерге қандарыңды,
малдарыңды, арларыңды бір-бірлеріңе қарам етті деді. Сумма қала әлә хәл бәлләуту, мен сендерге жеткіздім ба деді. Қалу нағам жеткіздіңіз деді. Қала Аллахумма ашқан, я Аллахым өзің куә бол деді. Яғни өзінің міндетін тамамдады, жеткізді. ثم قفل النبي صلى الله عليه وسلم الى المدينه كيم пайгамбарымыз мадинага келді фа дахалаха фи аواخر зилхиджа зилхиджа айының соңғы күндері кеп кірді фа лабиза биха мухаррам ва сафар сүйтіп мухаррам айы кірді одан кейін сафар айы кірді одан кейін рабиғул ауал айы келді мені пайгамбарымыздың дүниеден айтқан айы ثم امر الناس في اول ربيع بالجهاد الى الشام осы Рабиғул ауал айының басында Шам өлкесіне джихадқа баруға адамдарға бұйрық жасайды. Уа амара алейхим Усамата ибн Зайд ибн Харис радиаллаху анху әскер басы Усама ибн Зайдты сайлап береді. Фахзару фи джахазихим. Фахзу фи джахазихим. Сөйтіп олар өздерінің жорыққа дайындықтарын бастап кеткен болды. Фамаридан наби саллаллаху алейхи салам ва сақула марадуху пайғамбарымыз ауырады, ауруы арта түседі. فأقاموا ينتظرون أمره ألقى адамдар пайғамбарымыздың бұйрып келеді әскер Усаманы дайындап Шам өлкесіне жіберуге сүйтіп олар пайғамбардың әмірін күтіп тұрады бұйырса соған аттанып кету керек бірақ пайғамбарымыз ауырып қалады ауру күшейеді сүйтіп فَتُوفِيَ لِتَمَامِ عَشْرِ سِنِينَ مِنْ хиджратихи сүйтіп хиджреттің толық 10 жылын өткізіп 11-ші жылдың 2 айын 12 күнін өткізіп, Рабиғул ауал айының 12-сінде дүйсенбі күні сәске түс уақытында, духа уақытында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болады. Фил йаумил исни, сани ашра мин Рабиғул ауал, Рабиғул ауал айының 12-сі, ва фил вақти йаумы шахр аллази дахала фил мадинати. Сол Мадинаға кіріп келген уақыты еді дейді, сол күнде дейді. Сол уақытта қайтыс болды дейді. Түске сәске түс уақытында пайғамбарымыз Абу Бакр Мадинаға кіріп келген болатын 10 жыл алдын сол Рабиғул ауал айының жаңа несінде пайғамбарымыз қайтыс болды. Уа дуфина яум суласа пайғамбарымыз дүйсенбі күні сәске түске таман қайтыс болды. Сәрсенбі күні асырдан кейін жерленген. Саллаллаху алейхи ва саллям ва задаху фадлан ва шарафан ладайхи. Яғни пайғамбарымыздың келуі үмметке рахмет болды. فهذا جملة ما اشتمل عليه كتابنا هذا ملخصا من سيرته صلى الله عليه وسلم عند امام ابن محمد ابن بخر خيطواتا من біздің осы кітабымыздағы пайғамбар өмір тарихының туғаннан өлгенге дейінгі аралықтағы өмір тарихының қысқаша баяны осы дейді. Анау туғаннан бастап өлгенге дейінгі аралықтағы қалған кітап осыны егжей-тегжейлі талдаумен өтеді. Құдай қаласа, біз келесі дәрісімізден бастап пайғамбарымыздың осы өміріндегі болып өткен оқиғаның барлығын егжей-тегжейлі тоқталамыз. Қай уақытта, қай сағаттарда не болды сол бұл ерекшелігі, бұл кітаптың ерекшелігі біз басында айтып кеткен болатынбыз. Мүмкіндігінше сенімді сахих риуаяттарға байланысты деректерді ғана келтіреді. Ал енді оның сыртында кейбір деректер бар, негізі әлсіздеу секілді, бірақ бұл кісі бір ерекшелігі осы кітабының барысында айтады. Мүмкіндігінше негізгі дерек көздері сахих жолмен жеткен риуаяттарды негізге ала отырып, осы өмір тарихын жазып шығуды пайғамбарымыздың ниет қылған болатын. من مولده الى وفاته وسياتي ذلك مفصلا في موضعه ان شاء الله تعالى құдай қаласа осы айтып өткен қысқаша баяндамамыздың барлығы егжей-тегжейлі келесі тарауда келеді. Маға зикри ма сабақа зикруху мимма штамала алейхи аль-китаб айдан кал хутбатул балиғати сабиқати ва хутбатул джихадил лахиқати ва хадисил варидати фи фадлил джихад ва шарафил маккати валь мадина пайғамбарымыздың джихадына байланысты ғой баладай маулиду вафатихи пайғамбарымыздың туған қаласы Мекке жайында одан кейін пайғамбарымыздың дағуаты жасаған мемлекеті құрылған Мәдина қаласы туралы міне көптеген мәліметтер келеді. Біз бұның бәрін жатқа білуіміз керек. Пайғамбарымыздың өмір тарихын білуіміз керек. Міне біз Аллаға сансыз шүкір, сансыз мақтаулар болсын, дүниеге келер уақытынан бастап біз бүгінгі жаңағы дүниеден өтіп кеткенге дейінгі аралықтағы
оқиғасын қысқаша шолып өттік. Әрине, бұл 63 жылғы пайғамбарымыздың өмір тарихы, соның 23 жылы Алла жолындағы, исламды тарату жолындағы пайғамбарлық жолы болып есептелінеді. Міне сондықтан иншалла Алла субхана тағала баршамызға осы кітапты толық тәмамдап, пайғамбарымыздың өмір тарихы жайлы мәліметті білуді Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Мына имамымызға Алла разы болсын. Құдай қаласа екінші тарауды бастаймыз. Екінші тарау пайғамбарымыздың өсіп өнгені қаласы туралы, Мекке Мәдине туралы болады. Одан кейін пайғамбарымыздың тайпасы, шыққан руы, тегі жайлы болады. Одан кейін насабы, жаңа ата тегі туралы сөз болады. Оны біз келесі табамызда Құдай қаласа кеңінен талқылаймыз. Сондықтан ендігі негізгі дәріс енді басталады. Бұған дейін біз кіріспе, қысқаша баяндама, имам өзі айтып кеткендей баяндама болды. Былайша айтқан кезде жалпылама түрде біз пайғамбардың өмір тарихынан қысқаша мәлімет алдық. Хиджреттің 10 жылында болған оқиғаларға тоқталдық. 13 жыл Мекке кезеңіндегі әрбір жылда да қандай кезеңдер, оқиғалар болды, осының барлығына тоқталып өттік. Біз бұны жатқа білуіміз керек. Сондықтан мына естіп білген нәрсемізді отбасымызда, ағайын туысымыздың алдында біз жеткізуіміз керек, бұл міндет нәрсе. Біз қазір жастарды кіналаймыз, отбасы жағдайында әйелдеріміз, бала шағамыз туралы жаңағы түсінбей жатыр, тыңдамай жатыр деген сықылды сөздерді айтамыз. Біз үй отбасында әрқайсымыз отағасы ретінде, жауапкершілік ретінде дәрісті өтуіміз керек. Қазір анау кез келген баладан Головкин нешінші жеңісін өтті десең, бәрі айтып береді. Қаншасы нокаутпен, қаншасы былай жеңген. Ал енді пайғамбарымыздың неге біз Халид ибн Валидтің бойын айтпаймыз жаңағы? Неге біз жаңағы Абу Бакр, Омарлардың жорықтағы батырлықтарын айтпаймыз? Міне, біздің айыбымыз сол. Бала шағамызбен отырып ап, теледидар көреміз жаңағы, батыстың мәдениетін көреміз. Біз бір мезгіл жастарымызға осы өмір сирасын, пайғамбардың өмір тарихын оқытуымыз керек. Ертең айтады, менің әкем айтып отырушы еді. Ағам дастарханның басында үйде әр аптаның әр сайын осы пайғамбардың өмір тарихын шертіп отырушы еді. Марқұм жақсы кісі еді деп ертең немере шөберелер айтып отырады. Ой, әкемнің бір ағасы болатын еді. Сол кісі бір осы пайғамбардың өмір тарихын көп айтатын еді. Құраннан тәпсір айтып отыратын еді деп айтып отырады. Біз отыра қалсақ, жаңағы анау футболистер кім ойнаватыр, кім қай клубқа ауысты, кім қайшаға ауысты, оның бағасы қанша болды, ол бүйтіп кетті, кеше ауырып қапты, сөйтіп қапты, бір айдан кейін жазылады екен, содан кейін шығады екен, бәрін біліп отырамыз. Біз неге білмейміз біз пайғамбардың, Әбу Бәкірдің қалай сайланғандығы, қалай дүниеден өткендігі, қандай исламға сіңірген еңбегі? Неге біз Абайды айтпаймыз? Неге біз Шәкәрімді дәріптемейміз біз ұрпаққа? Неге біз имам Матурдиді айтпаймыз? Білмейді. Діни басқарма Матурдиіміз, Матурдиіміз, Матурдиің кім дейді оны? Араб па дейді. Көрдіңіздер ме? Бір сағат болмаса да, бір 10-15 минут дастархан басында біз дінді айтуымыз керек. Тәрбие бұл. Сол үшін біз алдымен өзіміз оқуымыз керек. Ана сүтке тойған жетім қос секілдіміз да лақпен. Қазір мен жерден мешке келесіздер, Алла қабыл етсін ниеттеріңізді. Тыңқиып тойып аласыздар, барасыздар, жата қаласыздар. Ол әйелге керегі де сол, сіздің тыныш болғаныңыз жақсы да. Таңертең тұрып ап жұмысыңа кетесің, бол, кешкілік келесің, уағызға той, мәсін, көңілің жай тапқан, рақат тыңқиып жатасың. О бишаралар аш. Сосын келесің де жаңағы айтасың, әйелім уағыз айтсам тыңдамайды, ананы айтсам тыңдамайды. Тәрбиелеу керек оларды. Мойныңда сенің. Уастаусу бин ниса хайран деген пайғамбарымыз сол қаджат уадақта айтылған өсиеттер келеді. Әйелдеріңе жақсы қараңдар, ол сендерге аманат деген. Ертең айтады, е Алла дейді, мынау маған жеткізген жоқ, менің айыбым не дейді. Мен айтқанда, пайғамбардың сиғасын айтқанда, Әбу Бәкірдің тарихын айтқанда мен түсінермедім дейді. Сериал көріп отырады, мән бермейміз. Мультик көріп отырады, мән бермейміз. Оны не мағына беріп атыр?
Ана орыстың мүлкін бәрін көрсең, ішінде шошқа тұр, сол шошқаны дәріп дейді де таңертең кешке дейін. Сол ақылды, сол не? Ана нупага дейді, бізді мазақ етіп шығарған ғой бабаларымыз. Бабаларымыз бөрі болған ғой. Соны қасқырды мазақ етіп шығарған әрине. Темекі тартатын, ақымақ, тиісетін сондай. Біздер солай тәрбиелеген. Біздерге солай санасына құйған олар өздерінің жастарын. Бұл кім қасқыр деген? Бұл аналар, аналар. Аю ақылды қашанда. Өздерін аюға теңейді, ақылды қашанда. Қан қоршы, анағанда көмектеседі, мынағанда көмектеседі. Ал өсе келген бала дейді, біздің бабаларымыз бөрі дейді, банау дейді, біз анау, бұл жаман ғой дейді, қасқыр деген жаман ғой дейді. Өйткені санасына қойып тастаған. Сонда көрмемес заңы бар ғой, балапан бағдарламасы бар Қазақстанның. Соны көрсетіп бір мезгіл жаңағы пайғамбар өмір тарихын, бабаларымыздың өмір тарихын білмейді Абайдың кім екенін қазір. Танытуымыз керек біз. Дін басы имам болу шарт емес әрқайсымызға. Министр болу, дін тарқату үшін. Үйінде отырды, әрқайсымыздың үйімізде бір-бір діндар өсіп шығатын болса, үлкен қоғам болады ол. А біз өзіміз басқа мен әлек біз қаз. Таңертең кешке дейін шықшиып отырамыз ана WhatsApp-тан, Facebook-пен. Не тауып отырмыз? Жарайды сонда материалдар түсіндіріп отырсаң ана балашаған. Сондықтан құрметті ағайын, құрметті жамағат, қолымыздан келгенше білген, Құдайға шүкір қазір. Оның ішінде ма Алматы қаласы. Сіздерде мешіттер бар, жеткілікті және сол мешіттерде оқыған ұстаздардың сабақтары болып жатыр. Басқа облыстар секілді емес. Сіздер көбірек сұраласыздар ертең. Басқа облыс ертең айтады, я Раббым, мен білгім келгені ұстаз болған жоқ дейді. Бұны ашып түсіндіріп беретін дейді. Сондықтан дәрістен қалмаңыздар, ол өздеріңіздің пайдаларыңыз үшін. Біз мен жерде бір адам отырса да Алла разылығы үшін біз дәріс өте береміз. Сондықтан әркім өзі үшін пайдалы керек. Алла разылығы үшін келіп отырыңыздар. Субханакаллаһумма бихамдика нашхаду ан ла илаха илля анта астағфируха. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب ما الله تعالى بزديرге салихалы ұрпақ бер يا رب يا رب ما الله تعالى қолымыздан келгенше білген тоқығандарымызды болашақ ұрпаққа сіңіріп салих ұрпақ шығаруларымызды Аллахым бізге нәсіп ет يا رب Я Раббым Алла Тағала пайғамбарымыздың ұлы сахабаларын дін жолында қызмет еткен ұлы имамдар мен бабаларымыздың Я Раббым Алла Тағала өткен өмірін біліп өнеге тұтуымызды Аллахым біздерге нәсіп ете Раббым. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика Аллах. Алла разы болсын сіздерге.